Бизнес бастайм деушілер үшін шағымды жаңалық. Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры барлық қызмет түрлерін автоматтандырмақшы. Яғни осыған дейін кеңселерде берілетін құжаттарға өтінімдерді толықтай дерлік онлайн режимде беруге мүмкіндік туады. Астанада экономикалық форум аясында даму қорының өкілдері шетелдік сарапшыларға өз жетістерін таныстырып, тәжірибе алмасты. Даму қоры 20 жыл бойы шағын және орта бизнесі дамыту бағытында қызмет көрсетіп келеді. Жылына 13 мыңдай кәсіпкерге қордың есебінен қолдау көрсетіледі. Яғни күніне 60 мәмілеге қол қойылады деген сөз. Бұған дейін қордан қаржылық қолдау алған кәсіпкерлер 2016 жылы ғана 4 триллион теңгенің өнімін шығарып, 253 миллиард теңге салық төлеп, 26 мың жаңа жұмыс орнын ашыпты. Яғни бизнеске салынған әрбір 1 теңге салық ретінде 4 теңге болып бюджетке қайтып отырған. Мы также планируем ввести новую услугу. Тағы бір жаңа қызметті автоматтандыруды көздеп отырмыз. Ол субсидиялау. Сондай-ақ келесі жылдан бастап қаржылық супермаркет құрмақпыз. Осының арқасында кәсіпкер онлайн режимде барлық құжаттарын жүктеп, өзіне қажетті құралдарды таңдап, нәтижесінде тиісті қолдауға ие бола алады. Ендеше осы автоматтандырудың нәтижесінде кабинеттен шықпай-ақ жұмыстарыңызды бітіруге мүмкіндік туады деген сөз. Даму қорының бұл бастамаларын шетелдік сарапшылар да құп көріп отыр. Еуропа, Корея, Түркия мен Малайзиядан келген мамандар өз елдеріндегі бизнесті дамыту әдістерін де ортаға салды. Инновация біздің бағдарламалардың бір бөлігі. Біз бизнес өкілдерінің инновацияны енгізуіне қолдау ретінде 400 мың ақш долларынан бөліп отырмыз. Сондай-ақ, кәсіпкерлердің заманауи технологияларды зерттеп, өзге елдердің тың бастамаларын қолданысқа кіргізуіне де қаржы қарастырамыз. Сессия соңында ынтымақтастық жөнінде бірқатар меморандум мен келісімшартқа қол қойылды. Өз кезегінде француз сарапшылары кәсіпкерлер мен инвесторларға арналған ірі тұғырнамаға тіркелуді ұсынды. Соның арқасында компьютерде отырып әлемдік нарықтағы алпауыт компаниялармен байланыс орнату мүмкін болмақ. Бақтырлыбай Ахмедияр Ілиясов, Информбюро, Астана.